Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге мен, Дико. Достар, бүгін бізде мына арнаға пиар жасағым келіп тұр. Достар, міне, осы арнаға тіркеліп кетіңіздер, Music KZ деген. Бұл менің екінші арнам. Бұл арнада сіздер хит әндер және де клиптер, музыкалардың, мындай әншілердің клиптері, сондайды көре аласыз, достар. Ал біз екінші пиарға кеттік. Біздің екінші арнамыз, достар, ол Бека деген арна. Осы арнаға подписаться етіп, каналына тіркеліп және де колокольчик басып, видеоларына лайктарыңызды басыңыздар. Өте керемет видеолар түсіреді. Каналымда 84 подписчик бар екен. Видео, ең соңғы видеосына кіріп, комментариясына «Дикодан» деп жазып кетіңіздер. Мен өте қуанышты болып қалар едім және де бұл бала да қуанышты болып қалар еді. Ал, достар, біздің осымен видеомыз аяқталды. Бұл жай ғана бір видео болатын. Ал давайте.